Buongiorno, i miei carissimi. Сәлеметсіздер ме? Мені сонау қазақ жерінен іздеп келгендеріңізге қатты қуандым. Шынымды айтсам, дәл қазір бір түрлі қобалжып отырмын. Италияда тұрып жатқаныма 43 жыл болды. Біле білсеңіздер, сіздермен осылай отырғанымның өзі мен үшін бақыт. Тіпті сөзбен айтып жеткізе алмаймын. Эмоция, которую я не могу выразить. Болмысынан бір бекзаттық байқалатын бүгінгі кейіпкеріміз Гүлсім Жұмағұлова бізді көріп шын қуанып толқып отырды. Итальян жігітіне жар болған қазақ қызының бұл елге әбден сіңісіп кеткені көрініп тұр. Екеуі Мәскеуде танысқан, бірақ тағдыр екеуін Өзбекстанда табыстырыпты. Ол кезде жары Шыршық қаласында жұмыс жасаған. Сөйтіп 1979 жылы жұбайымен бірге Италияға кетеді. Мен Ақтөбенің Мәртөк ауданынанмын. Анам өмір бақи ауыл шаруашылық саласында жұмыс жасады. Бидайды басқа өңірлерге жіберіп отыратын. Ал әкем математика пәнінің мұғалімі болды. Кейін Ұлы Отан соғысына кетіп, ауыр жарақатпен оралды. Орден медальдары көп еді. Кейін зейнетке шықты. Жат жұртқа кеткен Гүлсім елге тек 5 жылдан кейін ғана келеді. Сол кезде ол әке шешесін соңғы рет көріп тұрғанын білген жоқ. 1991 жылы аяқ астынан анасы қайтыс болады. 8 жылдан кейін әкесінен де айырылады. Сол кездері елге келіп кетудің өзі қиын болады. Жақынын жоғалтып, көкірегі қарс айырылғанда алысқа кеткеннің де ауыр екенін жан жүрегімен сезінген еді. Менің бірге туған бауырларым Алматыда тұрады. Біз 5 ағайындымыз. Ағам, 2 әпкем және 1 сіңілім бар. Сіңілім 2021 жылы пандемияның алдында қайтыс болды. Ағам 1960 жылға. Аты Мәлбек. Алматының маңайындағы Покровка деген жерде тұрады. Бәрімен жиі хабарласам. Әпкелерім Райгүл мен Роза Италияға келіп кетіп тұрады. Мен кішкентай ғана ауылды өстім. Мектеп ауылдан 12 шақырым жерде болатын. Сенбі сайын автобуспен үйге қайтатынбыз. Түсе салған кезде жайлау жап жасыл боп көрініп тұратын. Мал жайылып жүретін. Сол көрініс көз алдымнан кетпей. Әлі күнге дейін есімде. Алақандай ғана ауылдан шыққан Гүлсім Мәскеудің театр училищесін бітіреді. Ең алғаш 1977 жылы «Алмазная тропа» деген фильмге түседі. Италияға келгенде де көптеген кастингке қатысады. Сөйтіп 1984 жылы тағы бір киноға түседі. Мұнда жапон қызының рөлін сомдайды. Кастингке қатысқандардың ішінде Қытай, жапон қыздары да көп болды. Соған қарамастан, кастингке қатысқан жалғыз қазақ қызын таңдап алады. Бірақ жат жерде жүріп кино саласында қалу бәрінен қиын болды. Қазақстан-Италия коммерциялық сауда палатасын істейм. Басқарма төрағасының орынбасарымын. Италиядағы Қазақстан компанияларының дамуына өз үлесімізді қосамыз. Сонымен қатар Италия компанияларының Қазақстанда бизнестерін дамытуына көмектесеміз. Қазақстан-Италия сауда палатасы 1996 жылы құрылды. Бастапқыда бірлестік болатын. Гүлнар Жұмағұлова 15 жылға жуық осы жерде жұмыс деп келеді. Түрлі іскерлік кездесулер өткізеді. Екі ел арасындағы ынтымақтастықты нығайтуға бар күшін салып жүр. Қазір ол Қазақстан-Италия сауда палатасының вице-президенті. Құдайым ау, мен терезені сындырып алған сияқтымын. Бұрыннан гольф ойнап жүрсе де, бұл жолғы соққысы мүлт кетті. Қандастарын көріп қобалжыды мекен кім біледі? Өйткені елге бармағалы да біраз болыпты. Соңғы рет 3 жыл бұрын Италияның Қазақстандағы елшілігі ұйымдастырған іс-шараға қатысуға барыпты. Сәлем, менің атым Даниэля Лупо. Сіздерді көргеніме қуаныштымын. Мен жағажай волейболында ойын көрсетем. Италия және Еуропа бойынша осы спорт түрінен 3 дүркін чемпионмын. Балаларды үйретем. Өз мектебім бар.
Әкем итальяндық, анам қазақ. Жақтылай қазақпын ғой енді. Гүлсім апай балалары кішкентай күнінде елге апарып тұратын. Қазір олар есейген. Андреа Шыңғыс үлкен ұлы. Одан екі немересі бар. Балалары осында ержеткен кезінде өз елін тағы бір көрсеткісі келеді. Қасиетті Түркістанды, Астана мен Алматыны, өзінің туған топырағы Ақтөбені аралатқысы келеді. Бірақ әлі күнге дейін көз алдынан кетпейтін, өзі туып өскен ауылда қазір еш кім қалмапты. Италияда тұрсамда өз елімді жиі есіме алам. Теңіздің жағасында жүрген сайын көз алдыма қазақтың кең даласы келеді. Италияға Астана опера және балет театрының гастрольдік сапармен келгенін естіп, Гүлсім апай да солай қарай асықты. Қазақстандық әртістер Ролан Петидің «Париж құдай анасының ғибадатханасы» спектаклін қоймақшы. Мұндағы «Квазимодо» партиясын көптеген халықаралық байқаулардың жүлдегері Бақтияр Адамжан орындай. Бақтияр. Танысқаныма қуаныштымын. Мен сіз туралы көп естіген. Көп рахмет. Мен Римге жиі келем. Осының алдында Миланда өнер көрсеттім. Гала концерт болған. Роберто Болле мен жиі жұмыс істеймін. О, Роберто Болле? Иә, көп шақыртып аламын Робертодан. Мен оның фанатымын. Иә, мықты балет әртісі. Сіздің келгеніңізге қуаныштымын. Спектакльге қош келдіңіз. Сізге ұнайды деп ойлаймын. Әйгілі Ролан Петидің енді балеттерінің қаймағы десек болады. Бұл жерде Квазимодо рөлі техникалық тұрғыдан өте қиын. Және де бұл жерде арқамыздағы біздің төмпешікті, Квазимодоның арқасы жауырының үлкен болды ғой. Соның барлығын біз ешқандай декорациямен емес, өзіміздің қолымыздың көтеруімен спектакльдің басының аяғына дейін соны көрсетемін. Енді мен әрине ардан-ары шақырту алып келіп отқан, менің ойымша енді біздің өнеріміздің бағалаған түрі деп ойлаймын. Сондықтан әрине өзімнің тарапымнан жақсы өнер көрсетуге тырысамын. Итальяндықтар қазақ жігітінің өнеріне тік тұрып қошемет құрмет көрсетті. Өйткені бұл қойылымда хореография тым күрделі. Бір көріністе әр түрлі кардебалеттік қимылдарды орындау өте қиын. Бақтияр Адамжан күрделі психологиялық бейнені керемет аша білді. Ешқандай декорациясыз-ақ, кейіпкердің сыртқы ұсқынсыздығы мен оның ішкі жан дүниесінің тазалығын көрсете білді. Қойылымнан озбырлықты тек махаббат қана жеңетінін ұғынып шықтық. Қазір 67-демін. Жас келген сайын туған жерді, қазақтың даласын, етін, бауырсағын, құртын бәрін-бәрін сағынам. Италияда тұрғаннан итальяндық боп кеткем жоқ. Қазақстанда өз топырағымды сағынышпен жиі еске алам. Алға Қазақстан! Кафеге қош келдіңіздер. Кафенің аты «Темпо Либре», аудармасы «Бос уақыт». Мына жерде біздің ашық кухня бар.
Мынау мен отбасым. Мынау біздің мен жұбайым Жанар, қыздарым Аяла, Еркежан, Айлин. Кіші қызымыз қонаққа кеткен, София аты, 4 жасар. Ұлым 17 жасар Нұрдаулет. Қазіргі таңда Қазақстанда атасы әжесіне кеткен жазға. Ералы Нұралиев. Шетелде кәсібін дөңгелетіп отырған қазақ. İspanya'ya köşüp gelgenine 6 yıl boldı. Ol otbasmen köp elde araladı. Portugalya'da, Gruziya'da boldı. Bırak tañdawı İspanya'ya tüstü. Öytkeni İspandıktardıñ tabiqatı bizge öte ıksas eken. Basında Barcelona'da turıp köret. Bırak Torrevieja bala şağamen ömür sürüge kolaylık ala bolgan soñ osında köşüp gelgen. 4 yıl burun dämxana aşadı. Osında aşık кухня жасағанымыз, өйткені мына столда балаларға мастер-класс өткіземіз және де көп адамдар осы көз алдында тағам дайындап жегенді жақсы көреді. Сон кейін концепцияны осындай ойлап тапқанбыз. Мен бас аспаз болып жүрген кафеде тамақтардың бәрін өзім дайындаймын. Beş parmak var, mantı jasaymız, palau, lağman, bağırsak. Na jer bizde konsoldar var. PlayStation osınday oyındar. Bu jerde tağı ersektir diskoteka qurat. Tuğan günde osınday bölük bölme jasadık. Мына жақ бөлмеде енді бұл жалға береміз бұл бөлмені. Бұл жерде испан тілі, ағылшын тілі өтеді. Испандықтар келеді, оларға біздің пешбармағымыз ұнайды. Самса ұнайды. Заказ беріп кетеді самсаға. Канададан келеді қазақтар біздің жалауымызды көріп, келіп, құшақтасып, бауырсағымызды жеп, ұлттық тамағымызды жеп, қуанып кетеді. Ералы Манабұлы бұл жаққа көшіп келмей тұрғанда Астанада да осы кәсіппен айналысқан. Алайда басы қасында өзі жүрмеген соң ісі ілгері баспапты. Сөйтіп оны жауып тастайды. Испанияда кәсіп ашу оңай болған жоқ. Әсіресе құжат жинау көп қиындық туғызған. Шетел азаматы болған соң шамамен 1 жылға жуық уақыт кеткен. Бұл кафені ашқанда бүкіл қала келіпті. Қазақтың дархан көңілін көрсетіп, дастарханды да тегін жайған. Ұлттық тағам ет, бауырсақ бәрі болды. Қазір кәсібі бір жолға түскен. Мына жағы енді бізде біздің кабинет. Мындай кабинет мына жерде ассоциацияның кабинеті. Бұл жерде жұмыс жасаймын. Мақсат сол қазақтардың басын біріктірек деп ассоциация ашайық деп сонда шешімге келді. Өйткені бұл жерде енді қазақстандықтарға баратын жер жоқ. Біздің өзіміздің жаңа мейрамдарымыз бар, Наурыз деген сияқты. Жаңа жыл, жаңа басқа мейрамдарымыз бар. И бәрін бір жерге жинау керек деп ойладым. Қауымдастық Қазақстан деп аталады. Шамамен 350 адам тіркелген. Оның құрамында Торревеха, Аригоста, Валенсияда тұратын Қазақстан азаматтары бар екен. Қауымдастық түрлі жағдаймен Испанияға барған ел азаматтарына көмектеседі. Ассоциация ашқаннан кейін біз әр жыл сайын Наурызды осы кафеде өткіземіз. Қазақстандықтар келеді, аңсап, сағынып. Бұл жерде Жанар біздің ұлттық тағамдар жасайды, жаңа бешбармақ, қуырдақ, манды, соның бәрін аңсап келеді. Қалайсыз? Қазақстандықтар осылай араласып тұрады. 80-нің сеңгіріне келген Төлеу апаның түбі ая көзден. Торревехада тұрып жатқанына 10 жылдан асыпты. Бұл жаққа сол бала шағаның тілеуін тілеп келген. Қауымдастық құрылғанда
Төлеу апа шашу шашып бата беріп кетіпті. Дина Алматыдан. Испанияда тұрып жатқанына 20 жылдан асты. Мамандығы заңгер, бірақ өзіне ас әзірлеу ұнай. Біздің таңғалғанымыз Испанияда тұрып та Дина қазақтың қазысымен құртын жасайды екен. Бірде ойыма керемет идея келді. Өзім аспаздықты жақсы көрем. Испандықтарды таңғалдырайын деп ойладым. Сөйтіп қазы жасайтын болдым. Бәрін ыңғайластырып, ет әкеп беретін адамдарды да таптым. Содан етті Испанияның солтүстігінен Астуриядан алдырттым. Ішекті де әйтеуір әреңдегенде алғыздым. Бұл жақта онда нәрсені табу қиынның қиыны ғой. Дайын болған қазыларды осында қауымдастыққа келіп, Ералымен жанарға ауыз тигіздім. Кейін басқа да достарыма дәм татқыздым. Содан не керек, ақырында бәрі біле бастады. Бәріне ұнайды. Әр кезде әртүрлі дәмдеуіштер қосып, өзгеше ғып дайындауға тырысам. Эксперимент көп жасайым. Міне, мына тұрған сүзбені де өз мәзірледім. Мына құртты сүзбеден жасадым. Елден шетте өмір сүрген кезде бұрын елде тұрып бағаламаған көп нәрселерді шетте тұрып бағалайсың. Өзің жеріңді аңсайсың, туған туыстарыңды, жолдастарыңды сағынасың. Бізде көп шетелдікке басымызды бұрғымыз келеді. Қайда бұрмасақ та енді өз салтымызды, өз дәстүрімізді, өз тілімізді мұқты ұстап қалуға. Шетте тұрсаң қатты патриот болады екенсің. Өз тіліңді сағынасың. Әкешім жатқан жері Қазақстан. Жұбайымның әкешісі тұрып жатқан жері Қазақстан. Біз аңсаймыз. Біз әрине қайтамыз ғой. Жылқы қазақ үшін қастерлі, киелі жануар. Ол туған жермен жүрген жерін ешқашан ұмытпайды. Күндіз түні көзі бірдей көретіндіктен түнде айналасын жұлдызға қарап барлап жүре алады. Аңғасы кеуіп шөлдеп тұрса да лай су ішпейді. Тіпті ағын судың өзін кешіп жүріп тұмсығын суға батырып барып тұнық жерінен таңдап ішеді. Содан болар еті мен сүті дертке дауа, сауға қуат. Жылқы қымыз дегенде елеңдемейтін қазақ жоқ. Өйткені қымыз қазақтың ежелден келе жатқан ұлттық сусыны. Қымыздың қасиетін қазір бәрі біледі. Тіпті Германияның Баден-Вюртемберг деген жерінде Ганс Цольман бие сауып қымыз ашты деген. Аты жөнім Ганс Цольман. Мен осы ферманың қожайынымын. Қайынатам Рудольф Шторхтан қалған. Ветеринар болатын. Ұлы Отан соғысы кезінде Сталинград түбінде тұтқынға түсіпті. Қазақстандағы лагерлердің бірінде болған екен. Сол кезде құрт ауруына шалдыққан. Әбден дертмен деген тұтқынды қарауылдар лагердің сыртына сүйреп шығарып тастаған. Кеудесінде шығар-шықпас жаны бар атамды қой бағып жүрген бір қазақ тауып алыпты. Сөйтіп күнде қымыз бере берген. Атам сол қымыздың арқасында аман қалыпты. Бір қазақтың жанашырлығымен тірі қалған Рудольф Шторх Германияға аман есен оралған соң кішігірім жылқы фермасын ашып алады. Қымызды қалай баптайтынын бүгін шүгесіне дейін біліп алған ол бие байлап көбіпсе бастайды. Басында қымызды өзі ғана ішіп жүреді. Кейін ақырындап айналасына сата бастайды. Сол кездері оның қызы осы Ганс Цольманға тұрмысқа шығады. Шторхтың күйеу баласы мұның табыс көзі екенін көріп, бұл іске білек сыбана кіріседі. Ол бие сүтін кептіріп, оны ұнтақ түрінде шығара бастайды.
onun ұтқан тұсы осы болатын. Басында қымыздың пайдасын ешкім аса түсіне қоймаған. Қымызды Еуропаға таныту оңай болған жоқ. Бірте-бірте қымыздың пайдасын бәрі біле бастады. Жатпай тұрмай көп еңбектендік. Соның арқасында қымызға патент алдық. Ганс Цольман жыл сайын жылқы санын көбейтіп, бұл кәсіпті бірізге салады. Бүкіл Еуропа қымыздың емдік қасиетіне көз жеткізе бастайды. Германия үкіметі де қарап отырмай, Цольманның кәсібіне барынша қолдау көрсетеді. Қазір бұл елде 40-тан астам кәсіпорын құрғақ қымыз шығарумен айналса деген. Одан бөлек, кептірілген бие сүті негізінде косметика құралдары мен дәрі-дәрмекте өндіреді. Бұл биелердің тұқымын барынша сақтап келеміз. Биелерге әртүрлі ат қоя берем. Мысалы, Изабелла, Диана, Гепарда деген сияқты. Бізде жылқы қымбат тұрады. 1000 евродан 2000 евроға дейін. Тіпті одан да қымбат тұратын биелер бар. Тұқымына қарай бағасы да көтеріле береді. Қыста биелерді осы жерде ұстаймыз. 10 шақты адам жұмыс істейді. Олар жылқыларды баптап, суын беріп, жем шөбін салады. Мына көріп тұрған орама шөптің біреуі 100 евро тұрады. Мына жерге кеп су ішеді. Тек таза су береміз. Жылқылар жазда да осындай арнайы орында жайылады. Емін еркін жіберіп жаюға мүмкіндік жоқ. Жануар тек қорада тұрады. Адамның бергенін ғана азық етеді. Көбіне жоңыршыға береді. Сондықтан Қазақстанның ен даласында еркін жайылған біздің жылқылардың сүті еуропалық малдыкіне қарағанда бәрібір өзгеше болады. Мұны Ганс Цольман Қазақстанға келгенде байқапты. Алғаш 1990 жылы Қазақстанға барып қайттым. Алматыда болдым, 10 күнде жаттым. Қарағанды, Астана, Павлодар, Қызылжар қалаларында да бірнеше рет болғам. Сол жақтағы фермалардың бәрін көріп қайтқам. Қазақтар сондай қонақжай екен. Барған сайын асты-үстіме түсіп күтіп алады. Қымыздың дәмі де біздікінен бөлек. Жайылымда жүрген соң жеген шөбіне де байланысты шығар. Қазақтың ұлттық тағамы етті де жеп көрдім. Елдің бәрі мақтай берген соң дәмін көрейін дедім. Керемет екен. Дәмі әлі таңдайымда. Бізде жылқының етін жемейді ғой. Сол үшін маған сәл таңсықтау болды. Қазір біздің фермада да жылқы етінен шұжық дайындайды. Міне. Бұл жерде бие сауады. Қолмен саумайды. Бәрі автоматтандырылған. Мынаны биенің желініне жақындатамыз. Сауылған сүт бірден мұздатқыш танкерлерге құйылады. Биелерді әр 3 сағат сайын сауып аламыз. Ал құлындаған биелерді сарқып саумаймыз. Ең алдымен сауылатын бие осы жерге кеп кезекке тұрады. Ана жерден мұна жаққа өтеді. Оның алдындағы сауылып болған бие шығып кеткен соң, мұна есігі ашылып, бұлай қарай өтеді. Сосын сыртқа шығарып жібереміз. Ганс Цольман ферманың бір бұрышына көрме жасап қойыпты. Ол жерде қазақтың ұлттық киімдері ілініп тұр. Қазақстанға барғанда сыйлапты. Қазаққа деген құрметі бөлек екені көрініп тұр. Әрине, бүкіл ғұмырының ырыс несібесін, берекесін бір қымыздан ғана көріп отырса, қадірлемей қайтсын.
Es ist mir eine große Freude und auch Kazakhstan ultık sosunda kımızda öndürüp jatqanıma şın jürekten quwanıştımın. Kazakhische Nationalgetränk. Bar Kazakka selam joldoy oturup den sağlık tilaymın. Jetistikleriniz köp bolsun. Şaqsa dünya qaşanda ortaq qoy. Bizde jaqındastırğan kımız qoy. Kazakhstanda tağı da jüzesemiz dep senem. Kezdeskenşe. Ich freue mich schon nach Kasachstan zu kommen. Vielen Dank. Tschüss.